Ей, келін, банядан келдім, шай қойдың ба? Жоқ. Е, бәлөк. Баяғыда енеміз дәрет алса болды, шай қоя беретін ек, бұлар қазір таста жоқ. Бірінші балада тамақ істеуді қойды. Екінші балада шай беруді қойды. Үшінші балада қарттар үйіне бір тебетін шығар мыналар. Апа, күн ыстықта не қыласыз шай ішіп? Мына Зурайдың салқын шайы шыққан, осыны ішіңізші, күшті осы. Зурай Злиханың шайы керек емес е. Өзім шайымды қой. А, бопты. Әкел деп дәмін көрейін. Ай, мынауың әдемі екен е. Сосын мынандай ше, газированный бар, жақсы көресіз ғой сіз газдалған. Ай. Ай, мынау жақсы екен, кекіртеді. Шайға да кекіре бересіз ғой негізі. Әдемі екен. Магазиндерде бар ма?